Амансыздар ма, құрметті көрермендер, ұлттық арнаның тікелей эфирінде саулыққа жол іздейтін теледәрігер. Ал біз әдеттегідей жұма күндері өздеріңізбен осы ұлттық арна ұйымдастырып жатқан Артықтан арыл жобасының апта қорытындысын шығарамыз. Бұл жоба, қымбатты көрермендер, келесі аптада қорытындыланады. Үздіктер мен жеңімпаздарды алдағы жұма күні анықтаймыз. Ал бүгін салмақты ұстап тұрудағы ең басты ережелерге тоқталамыз. Алдымен аңдатпа. Артық салмақтан арылған соң оны қалыпты жағдайда қалай ұстап тұруға болады? Салмақты сақтап қалудың арнайы ережелері бар ма? Артықтан арыл жобасының бақылау камерасы бүгін кімнің үйіне барды? Ағзаға пайдалы мачта шайын бүгін дайындаймыз. Ал қымбатты көрермендер, студияда дәл осы Артықтан арыл жобасының эндокринолог дәрігері Гүлжан Мұратханқызы мен диетолог маман Арай Амре, қош келдіңіздер. Қайырлы күн. Уақыт қалай тез зымырайды, 90 күнгі бойға созылатын біздің Артықтан арыл жобасының келесі аптада біз қорытындысын шығарамыз. Ал бүгін аптаға, яғни осы аптада қорытындыға бірақ апта ғана қалды. Жеңімпаздар, үздіктер шығару сіздердің міндеттеріңіз. Енді осы жобаға қатысушылардың арасында енді мәреге жетіп қалдық. Барымызды салайық деп қыз келіншектеріміз шынымен бір-бірімен жарысып жатқандай көңілгей бар ма? Әрине бар, бірақ енді кез келген нәрсе ол басынан біз неге үш ай деп қойдық, себебі біздің ағзамыздың толыққанды келесі бір дәрежеге өтуіне ол үш ай уақыт керек. Әрі үш айдың ішінде біздің барлық жасушаларымыз қайта жаңарады. Сол себепті соңғы бір апта қалған кезде қанша тырысса да ол керемет нәтиже бола қоймайды. Бұның барлығы сол бірінші айдан бастап келе жатқан нақты қорытынды нүктеге келгеніміз. Ал осы қатысушылардың арасында 1-200 грамм, 300 грамм болса да салмақ қосып алған қыздар жоқ па? Әлде барлығы керісінше минус-минус-минус салмақ азайып келе ме? Болды. Болды ма? Ол кез келген адамда болады. Ол менде де, ол сізде де, Гүлжан ханымда да болады. Себебі кез келген әйел адамдарында мен айтам гормондық өзгерістер болып отырады. Және ол бір айда 4 цикл бар, соның үшінші немесе төртінші циклдарында әр қыз келіншекте әр түрлі салмақ қосылып отыру процесі ол заңдылық. Сондықтан ол 200 грамм, тіпті 1 килограмм салмақ қосылса да оған мұңайға болмайды. Мұңайға болмайды дейсіз ғой. Жақсы, қымбатты көрермендер, енді бәлкім Артықтан арыл жобасына қатыспасаңыз да сіз өзіңіздің ынтаңызбен, жігеріңізбен салмақ тастаған боларсыз. Енді оны қайтадан жинап алмай, сол қалпында қалай ұстап тұру керек, оның басты ережелері бар ма, неге мән беру керек, бүгін эндокринолог және диетолог маман сіздермен кеңестермен бөлісетін болады. Ал алғашқы сұрақ, адам неге артық салмақ жинайды? Бұл біздегі жалпы артық салмақтың барлығы белгілі бір ауруға айналады. Көп деген жағдайда аяқ астынан ауырып қалдым деп жатады, бірақ қарасаңыз артық салмағы бар. Яғни бұл жерде ең бірінші бұл адам ұйқының режимін сақтамайды, біздің айтатын денсаулық формуламыз. Күнделікті жаяу жүрісі жоқ, көбінесе офиста жұмыс жасап отырады және 4-5 жаңағы уақыттық тамақтанудан көбірек ішеді және көрсете кетейін. Мен сізге мынандай бір керемет көйлекше кигізейінші. Шапан жабайын деп жатырмаған Арай ханым. Су жаңа шапан. Жан Мұратқанымызды құтты болсын деп айтпайсыз. Құтты болсын. Бірақ әдемі болғанымен өте ыңғайсыз сияқты. Маған ондай шапан қажет емес. Сізге керек емес. Керек емес маған. Жаңа ғана апарып болып тұрғансыз. Иә. Ал енді дұрыс ұйықтамағаннан, дұрыс су ішпегеннен, дұрыс тамақтанбағандықтан, фастфуд тағамдарын көп жегеннен және басқа да, міне қараңыз, не үшін семіріп жатырсыз? Бұл сіздегі стресс. Біздің жалпы ағзамыздағы қол бастап тұрайыншы мен? Ағзаңыздағы стресс бар. Көмектесіп жүрмін. Салмағыңызды азайтуға. Иә, өзімнің ұнтағамдарым көбірек жегендіктен. Иә. Және мында бізде фастфуд тағамдарын сүйіп жейсіз ба? Жоқ. Осы теледәрігерді жүргізгелі фастфуд алмайтын болды. Бұрын жедік, енді жасырмаймын. Бізде мынандай түсінік бар, иә, фастфуд дегенде бір керемет тағам ретінде демалыс күні балаларымызды апарып осы фастфуд берейікші деген бір қате түсінік бар. Балаңызды жақсы көрсеңіз ата-аналар, керісінше фастфуд тағамдарын жегеніңіздер және тәтті тағамдар, көп тәтті тағамдар жегеннен және қазіргі жатқан қызы. Ең менің жақсы көретін гормондар, гормон бұзылысы, ол да артық салмаққа келеді. Енді осының бәрін реттеп етіп қараңызшы, қандай
арықтап, әдемі болып қалдыңыз. Енді біз... Енді біздің 90 күн бойы қатысушыларымыз фастфуд жемейтін болды, иә? Тәтті тағамдардан гормондарын реттеді. Тіпті жүрек, басқа аурулары. Ұн тағамдар дегенде жоғары сұрыпты ұн тағамдарын жемейтін болды. Стресс күйзелістен арылды ма? Күйзелістен енді мүлдем арылу мүмкін емес қой, ол күнделікті өмір болғандықтан біз күйзелісте әрқашанда боламыз. Бірақ сол күйзеліспен қалай өмір сүруге білу керек екенін бізге осы марафонда психолог маман Айсұлу ханым үйретті ғой біздің қатысушыларымызды. Сондықтан осының барлығын біз алып тастадық. Мен жерге қояйықшы, керек емес, бізге қажет емес. Алып тастағаннан кейін. Ал енді бұның бәрін біз алып тастадық. Сондай ақ артық салмақтан арылдық. Енді осы артық салмақты осы қалпыңызда ұстап отыру үшін бізге не қажет? Бұл ең бірінші марафонның басында да біз бәріне айтып кеттік. Ең бірінші біздің ниетіміз түзу болу керек. Яғни мен 20 килограммнан 2 айда арыла салам да қайтадан бұрынғы қалпыма түсіп, тәтті ұн тағамдарын жей беремін деген ниеттен аулақ болуымыз керек. Қымбатты көрермен, егер сіз жақсы арықтап, салмақ тастасаңыз, осымен доғарайын, енді қайтадан тәттілерімді фастфудтарыма оралам деген болмау керек, иә? Міндетті түрде. Және оған қоса біз күнделікті 10 мың жоқ дегенде кемінде 10 мың қадамымызды қосып отыруымыз керекпіз. Иә, бұл енді заң. Одан кейін маған бір керемет көрсеткім келіп тұр, дәрігерге қаралу. Жалпы артық салмақтарыңыз болса, ең бастысы бастайтын біздің кеңесіміз ол дәрігерге барып қаралу керек. Қандай да ағзада өзгерістер бар ма, жаңа гормондардың өзгерістері, қаназдық деп. Артық салмақ көп ауруларды туындатады. Әрине, әрине. Ол туралы қазір айтамыз. Жеміс жидектер мен көкеністерді рационыңызға көптеп қосуымыз керек. Себебі ол біздің ас қорыту жүйелерін реттейді, соның барлығын қалпына келтіреді. Яғни біз қазір жаңа әдеттерді қалыптастырып жатырмыз деген сөз. Ол жаңа әдеттерді қалыптастырып, өмір сапасын жақсартамыз. Сол үшін тағы бір әдет ол не? Ашығу күнін өткізу. Ара-ара тұра. Бірақ қазір бізге таяп қалды, қасиетті Рамазан айы келе жатыр. Адамдар 30 күн ашығады, ораза ұстайды. Алланың разылығы үшін деп. Бірақ та ең бірінші одан ұтатын кім? Сол оразаны ұстайтын адамның өзі. Ашығудың ең керемет әдісі ол енді ораза. Ораза айы болмаған кезде ашығу жиілігі, уақыты, ережесі қандай? Әр адамның денсаулығына байланысты аптасына бір рет, немесе аптасына екі рет, немесе айына екі реттен ұстап отыруға болады. Одан кейін басында жаңа дәрігерге қаралу кезінде қосымша не істейміз? Анализ тапсыру, сараптама жасаймыз. Қан талдауын өткізбей, бұл дұрыс арықтай алмайсыздар. Одан кейін енді жаңағына түзу ниеттің жанына сана деген, сана ол енді өзімізге жауапкершілік алу. Үлкен жауапкершілік алып, ой санамызды түзеу. Көк тәт жеу деген. Көк тәт бұл бізде микрофлорамыздың дұрыс болуы үшін көк жемшедектермен көкеністерді, шөптерді көп жейміз. Бұл осы көк шөптеріміз біздің, көктат деген. Біздің рационымыздың 15-30 пайызы осы көктаттардан тұру керек. Одан кейін басты нәрсе? Су ішеміз. Күнделікті әрбір адам өзінің салмағын 30-ға көбейтіп, күнделікті судың мөлшерін міндетті түрде ішу керек. Егер де бірақ спортқа баратын болсаңыз, мөлшері 40 миллилитрға көтеріледі. Содан кейін енді ең соңында ең басты нәрсе ол не? Витамин дәрумендер қабылдау. Ол да біздің өмір сүру салтымыздың бір әдеті болу керек. Ол әдетке айлану керек витамин ішу деген. Ол тек қана бір жоба айналасында ғана емес, бір дәрігер үшін ғана емес, бір мезгілде ғана емес. Ол бізде жыл бойы үнемі өмір бойы өмір сүру салтымызға айналу керек. Тамаша. Осы қағидаларды ұстайтын болсақ,
жаңағы тастаған артық салмағымыз бізге қайтадан қосылмайды. Жақсы. Енді алдағы апта 90 күн болады біздің жобамыздың басталғанына, иә. Енді осы жобаға қатысушы соңғы мәреге жақындап қалған біздің қыз-келіншектер осы артық салмақтан арылды, енді оны қалай ұстап тұру керек, өз ойларымен бөліскен еді. Қазір экранға назар салайық. Жылқының етінен, басқа да еттерден бас тартып, тауықтың етіне көшу мен үшін ең қиынға соққан сәт. Және де тәтті тағамдардан мүлдем бас тарту, ағнаннан бас тарту менің қиын сәтім болды. Ең осы артық салмақ жобасында ең қатты ұнаған 10 мың қадам. Мен бұрын вообще жүрмеппін. 10 мың қадам деген өте керемет. Мен бүкіл адамдарға осы 10 мың қадам жүре беріңіздер дегенге тиісті уақыттарыңыз болса, 22 килограмм салмақтан арылдым. Аллаға шүкір. Нәтиже бар, ары қарай қайтпаймын. Осы 3 айға жуық уақытта мен 10 килограммнан астам салмақ тастадым. Былайғы күндерде мен қанша тырыссам да өзімнің қабілетіммен 1 килограммда салмақ тастай алмағанмын. Бұдан әрі де салмақ тастап бұрынғы 25-тегі Гүлжанат қалпыма келемін деген өзім ойымды зор сеніммен білдіре аламын. Арманымдағы салмағым 65. Енді тағы да бір 9 килограмм салмақ тастауым керек. Жоба біткеннен кейін де диетолог Арай Әміренен берген нәзірін бір жылға ұзартып ұстауды ниет етіп отырмын. Ойлап едім, 3 айда мен 30 келіні тастап, 2 санға жетемін деп. Енді 30 келі ауыр болып кетеді екен 3 айдың өзінде. Сондықтан мен енді алдағы жоспарым 2 санға түсіп, теледәрігердің ұжымдарына хабар беріп, сол қуанышыммен бөлісемін деп уәде беріп отырмын. Осы 3 айдың ішінде мен 13 килограмм тастадым. Енді осы Арай Әміренің берген ас мәзірін бәрін өзімізге сақтап қойдым, өзіме естелік қылдым. Солардың бәрін енді ары қарай ұстанамын деген ойдамын. Сол нан жемеймін, тәтті жемеймін. Қазіргі таңда мен 20 мың шақты шаршамай 1,5 сағатта жүре аламын. Енді осы салмақты ұстап тұру үшін диетологымыз берген пайдалы тағамдармен тамақтанамын. Менен 15 келі салмақ кетіп, бүгінгі күні салмағым 65 келі болып, 27 сантиметрге арықтадым. Және киімімнің өлшемі 42-ші размерге келді. Zoom конференцияда Арай ханымның өзі өткізген 3 литрлік тұзды суды ішу кезі болатын. Ой, сол кездегі енді әсер, оны сөзбен айтып жеткізе алмаймыз. Сол жағдай қиын болды. Бүгінгі күні денсаулығым реттеліп, керемет өзгеріске ие болдым. Керемет. Тамаша. Біздің қыз-келіншектердің айтқан әңгімесінен мен көңілім босап кетті. Енді былай қарап тұрсақ, негізі айтады ғой, өмірде ең керемет нәтиженің бәрі ол қарапайым нәрсе деп, иә, ол тіпті орысша айтқанда все гениальный, бәрі просто деп жатады ғой. Біздің қыздарымыз бүкіл халқымызға дәлелдеп берген сияқты, иә. Иә. Бәрі өзіміздің қолымызда екен. Егер шын көңілмен еңбектеніп, шын ниетіңмен жасаса, барлық дүниеге қол жеткізуге болады. Біздің қатысушылар жаңа ғана айтып жатыр, тәттіден бас тарту қиын болды, нан жемейсің дегенде жылай жаздаған қыздар да болды, иә. Болды, иә, бірақ көрермендердің ішінде де қазір отыр ғой. Ойбай, қалай тәтті шай ішуге болады, нан өмірдің мәні, нан болса ән болады дейміз, иә. Керемет бір кеше бір кітап оқығанда бір есіме түсіп кетті, айтайыншы. Өмірде жақсы әдеттерді қалыптастыру өте қиын екен, бірақ олармен өмір сүру өте оңай. Жаман әдеттерді қалыптастыру оңай, бірақ олармен өмір сүру өте қиын. Қандай күшті сөздер. Керемет нәрсе, иә. Енді сол жақсы әдеттерді біздің қыздар өмір бойы ұстанып жүреді дегенге сенесіздер ме? Бұл жерде қараңыз, қазіргі таңда 3 айдың ішінде мен қыздардың өзімен жеке шыққан кезде де түсіндіріп айтам, жалпы 3 айдың ішінде біздің Гүлжан ханым эндокринологиялық жағынан, денсаулық жағынан қажетті витаминдерін берді, дефициттарын толықтырдық қазіргі таңда организмге жеткен. Ал енді егерде әрине бұл қыздар басында түзу ниетпен келгеннен кейін
22 килограмм салмақ. Тіпті 5 килограмм салмақтан арылғаннан кейін адам оны қайтадан қосып алғысы келмейді. Себебі ол адамға өте ауыр болады. Бұрыннан айтатын, қазір мен 22 килограммды арқалап мында тұра алмаймын ғой. Сол сияқты өте ауыр. Сондықтан бұл жерде қыздардың өздерінің денсаулығының түзелгенін білгеннен кейін, әрине олар оны ары қарай алып жалғастырып кетеді. Бұл жердегі 3 айлық марафонның басты мақсаты да толықтай өмір әдетті қалыптастыру болатын. Ал енді көрермендерге келетін болсақ, жаңа тәтті мен нан, тәтті мен нанды. Яғни, егер де біздің алдымызда да мені су тұр, я, айтып қарайтын. Егер тәтті жегісі келсе, оны жеміс-жидектермен алмастыруға болады. Немесе қатты қарын ашып тұратын болса, бізде физикалық аштық сезімі болады, және эмоциялық аштық сезімі. Біреумен стресске түсіп қалатта, ой-ой-ой деп, жаңағы барлық нәрсені тамақты іздеп, тамақты жеп-жеп-жеп семіріп кетеді ғой. Онда емес, егер қарын ашып тұрса, мен барлық көрермендерге айтам, барып бір шыны су ішіңіз. Бір шыны су ішіңізде 15 минут кішкене күте тұрыңыз, уақытты күту керек. Және мен қазір тағы көрсететін боламын, біздің ағзамызда арықтататын точкалар бар. Сол суды ішкеннен кейін точкаларымызды басып отыратын болсақ, бізге өзіміздің миымызға ашығудың басылатын сигнал келеді. Солай біз өзіміздің организмімізге көмектесе аламыз. Ол барлық тәтті, ұн тағамдарын жеу адам ағзасындағы инсулин гормонының көбейіп кеткендігінен және бізде ферритин төмен болады, немесе қан аздық болады, соның салдарынан болады. Иә. Егер қатты қарныңыз ашса, Арай ханым айтпақшы, су ішіп аламыз да 15 минуттай күтеміз, және аштық сезімін басатын нүктелерді бағдарламаның барысында көрсететін боламыз. Қазір бізге хабарласқан көрермен бар, байланысқа қосайық. Амансыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді. Амансыздар ма? Сәлеметсіз. Алло, амансыз ба? Тыңдап тұрмыз. Мен есімім Эльмира, Шардара қаласынан хабарласып тұрдым. Мен салмағым 3 кесерва болдым да, 3 баламда. Содан кейін қазір пол килограммым 86-85 сондайда. Қалай кетірсем болады оны? Байланыста болыңыз. Енді айтасыз ба, бойыңыз қандай екен? Эльмира, бойыңыз қандай? 1,62. 1,62-де 80 килограмм. 20 килограмм артық. Ол өте көп, иә? Яғни, Индира, 20 килограмм артық салмағы бар. 20-25 килограмм. Біздің бағанадан бері айтып жатқанымыз, ең бірінші айтып едік қой, сізге бірінші қан сараптамасын тапсыру керек. Не себепті? Сіз 3 баланы дүниеге әкелдіңіз. Яғни сіздің ағзаңызда қан аздық болу мүмкін, жаңағы витаминдер жетіспеушілік, гормондар өзгерісі болу мүмкін. Яғни дәрігерге қаралып, соны анықтаңыз. Содан кейін барып, қан аздық болса, қан аздықты емдейміз. Одан кейін әрине қайтадан айналып келіп, жаңағы біз айтып жатқан, бағанадан бері айтып жатқан нәрселер бар ғой. Тек қана бұл негізі бағанадан бері емес, 90 күн бойы, 3 ай бойы әрбір бағдарламада айтылып жатқан біздің ақыл кеңестеріміз бар ғой. Соны орындаңыз, ұйқыңызды қалыпқа келтіріңіз. Тіпті жаңа мен әйгерім айтты, мен бүкіл адамдарға айтар едім, 10-10 қадам жүріп бастаңыздаршы, бұл қандай керемет нәрсе деп, иә? Содан қарапайым дүниелерден бастаңыздаршы, сіздер барлықтарыңыз ойлайсыздар. Бұлай істегенде арықтасам, одан кейін мен мысалы осы Астанада тұрсам, Гүлжан Мұратқан қызына кеңеске, Арай ханымға кеңесіне барсам, содан кейін менің салмағым барлығы кетіп қалатын сияқты деп ойлаймыз, бірақ олай емес. Сіздерге жаңағы біздің кеңесіміз, қан сараптамасын тапсырыңыз, жалпы қан анализі, гормондар, сосын эндокринолог маманның кеңесіне барып, қарапайым су ішуді бастаңыз, тамақтану тәртібіңіз. Көп сауалдарыңыз болса, түсінбей жатсаңыз, осы біздің артықтан арыл жобасы әр жұма сайын эфирге шықты, көп кеңестермен бөлістік, YouTube-қа кіріп барлық бағдарламаларды асықпай қарап шықсаңыз болады. Енді артық салмағы бар адам, мен еш жерім ауырмайды, еш жерім мазаламайды деп ойлауы мүмкін, бірақ біздің ағзамызға оның кер әсері өте көп. Қандай кер әсері бар, қай жеріміз ауыруы мүмкін, бағдарламаның келесі бөлімде айтамыз, және жаңағы аштық сезімін басатын нүктелер туралы да келесі бөлімде айтамыз. Ұлттық арна қосулы болсын, бұл саулыққа жол іздейтін теледәрігер.
Тікелей эфирде саулыққа жол іздейтін теледәрігер, артықтан арыл жобасы, қымбатты көрермендер, біз үшін де, сіздер үшін де осы жобадағы ең қызықты да әсерлі сәттердің бірі ол бақылау камерасының кімнің үйіне барып тексергенін көру еді. Бүгін бақылау камерасы жоба қатысушысы Гүлжанат Пайызованың үйіне бас сұқты, ал бірге тамашалайық Гүлжанаттың көңіл-күйі қалай екен. Қайырлы күн, қымбатты көрермен, біз дәл қазір жоба қатысушысы Гүлжанат Сәбитқызының үйіне келіп, қазір екіреміз кеттік. Қымбат көрермен, өкінішке орай Гүлжанат ханым үйінде жоқ, жұмыста екен. Дегенмен енді барып мектептен күтіп алайық кеттік. Неке Гүлжанат ханымның жұмыс орнына мектепке келдік. Осы жерден күтіп аламыз, сақтық шараларын ұстанып, бетпердемізді киіп алайық кеттік. Қайырлы күн, қалыңыз қалай? Сізге кезегіңіз келіп қалды. Қиыншылықтар осындай біз қадам жасаймыз қол. Жобаға қатысқасын алып шығу керек, өзің дәлелдеуің керек, күш-жігерінің бар екенін көрсетуің керек. Жоба басында Гүлжанат ханым 84 келі болды. Yeah, қазір енді көрейік. Қазір көреміз. 75-те 300. Әр жексен бүгіні біз осылай өлшенеміз, мұншаға барамыз, содан кейін таңертеңгісін дүйсен бүгіні қанша килограмм тартып тұрмыз. Осындай неміз бар, не деп айтады, сантиметр кіма. Біздің объемдарымызды өлшейді, арнайы үлгісі бар Арай ханымда. Сонымен осылай өлшенеміз. Бүйтіп белімізді өлшегенде, менің белім міне қазір 90 сантиметрді көрсетіп тұр, я? Міне көрсетіп тұрсыз. Ал мен осыған дейін қандай болдым, білесіз бі? Нанаң ұшына дейін баруға жетеді, 120 осындай. Осындай көлемде менде кетіп тұр. 119-120 болғанмын 18-ші қаңтарда өлшенгенімде. Қазір міне 90-ды көрсетіп тұр белім. Бізге Арай ханымның айтқаны таразыға ешқандай сенбеңдер, бастысы мына көлем кету керек. Біз күнделікті міне перекус дейді, тіске басар тамақ пен ненің арасында Арай ханым белгілеп берген азық-түліктер, соның ішінде мына жеміс-жидектерді міндетті түрде жейміз. Міне біздің менюіміз апта бойына шығарып береді Арай ханым, әрқайсымыздың немізге байланысты сол. Менюді мен қағазға шығарып іліп қоям, үштіп қайта-қайта қарай бермеу үшін. Бізде қияр помидор, күнделікті жеңіл тамақтар, жұмыртқа, творог деген бар. Сосын ақ наннан айырылдық, қара нан жейміз. Аш қарында нандай май ішеміз, линянное масло деген. Бұл ана ішкі құрылыстың жұмысын жақсартады екен. Сосын мынау эндокринолог ханымның белгілеп бергені уксус натуральный. Тоже аш қарында ішеміз. Сосын дәрумендер таусуға қарайладық. Міне, омега, D3 деген дәрумендер. Мен бұны апта жеңімпазы болғанда ұтып алғанмын деп мақтанышпен ішемін ғой. Менің гардеробымда қазір бұрын маған сыймай қала беретін киімдер. Мен 54-ші размерлі киімдер киетінмін. Қазір қандай өлшемде? Мына көйлек деген маған үлкен болып қолпылдап кетті. Барлық киімдерім үлкен, тіпті міне артықтан арылдың берген футболкасы да қазір иығы салбырап, маған халат сияқты төмен түсіп тұратын болды. Сыймай қалған плашымды шығарып қойдым, маған сыймай қалып еді, қазір күшті болып келіп тұр. Сосын кеше арықтағаннан кейін 48-ші размер әдемі көйлек алдым тойға киетін. Енді гардеробыңызды жаңартуға тура келеді, иә? Тура келеді, иә. Yeah. Мен мамамды құшақтағанда негізі қолым жетпейтін еді. Қазір жақсы мамам арықтады. Мамама қарап біз арықтадық. Майонез жегізбейді, кетчуп жегізбейді. Мен де өскенде мамама қарап арықтаймын ары қарай. Жақсы тамақтанамын. Манный кашын естіп қалдым. Көп аналар қазір экранның ар жағында отырған күн сайын осы ботқан балаларына береді. Бірақ оның ешқандай пайдасы жоқ деп естінім, осы рас па? Бұл жерде манный каша деп айтамыз ғой, құрамында глютен көп болғандықтан балаларға көп беруге болмайды. Сондықтан да ол арнайы глютені жоқ манный кашалар болады. Егер де сондай тауып жатса, онда әрине беруге болады. Гүлжанат Пайызова Ақтөбе облысы Мәртөк ауданы, оның ар жағындағы кішкентай шағын ауылда тұрады. Yeah, басында қатысушылардың барлығы біздің жобаға келген кезде арықтаймын ба деп, тіпті біз іріктеп алғаннан кейін қатысушылар маған жекеме шығып жазатын. Мен ертерек бастай берейінші. Біз Шалғай ауылда тұрамыз. Гүлжанаттың инстаграмға салатын посттарынан да жаңаға сіз айтқан көгін жемістердің арнайы қаладан алдын ала алдыртып қоятын бәрін оқып жүрміз, иә? Шын ниетімен қатысты.
ниетімен қатысты, алдыртты. Және ол жерде қаталдық та бар. Мен себебі барлық біздің қатысушыларымызға бірдей күле бермеймін. Тек эфирде ғана күлесіз. Өте қаталмын, егер айтқан нәрсем болмай қалса, оны жасамайтын болса, онда жобадан шығыңыз деп айтам ғой. Жаңа Гүлжанатта тоңазытқыштан ағынаның орнына қаранан келді деп жатыр. Көрермендер ойлап қалмасын, бағанадан бері біз айтып жатырмыз ғой, наннан бас тарту керек деп. Жоғары сұрыпты ақ ұннан жасалған нанды жемеу керек. Қара нанды тұтынамыз. Бұл жерде бізде қараңыздар, қазір неге қара нан, ақ нан мен айта кетейін, я? Бұл ұн тағамдарының барлығы біз не істейміз? Бұны бидайдан аламыз. Яғни бидайды жинаған кезде оның сыртында мынау бидай болатын болса, шлифовка жасалады. Яғни бидайдың бізде арғы ішінде осындай ядро деген болады. Ядро деп айтамыз, я? Осы ядросы бізге пайдалы. Дәл осы ядроның ішінде бұл жерде көбінесе бізде белок, яғни ағуыз көп болғандықтан біз неге қара нанды жейміз. Сондықтан да ағуызға бай нанды тұтынғымыз келсе, бидайдың сыртының барлығын алып тастайды. Ол аппақ болып, шлифовкадан өтіп, бізге ағын бірінші және екінші сұрыптағы ұндар болады. Ал дәл осы қара ұн бидайдың ішіндегі ядросынан алынған ұн болғандықтан, ол бізде ағуызға бай және ол ағзамызға күнделікті 20-30 грамм жеп отыратын болсақ, ешқандай да зиянын тигізбейді. Тамаша, жақсы. Гүлжан Мұратханқызы, сіздің жаныңызға елейінші. Бүкіл адамның ішкі ағзаларын алдыңызға жинап алыпсыз, иә? Мәз болып тұрмын ба? Бұларды неге осы жерге қойдық? Өйткені жаңа айттық қой, артық салмағы бар адам мен еш жерім мазаламайды, еш жерім ауырмайды деп айтып жүре береді. Ішкі ағзалардың кейбіреулері ауырсыну белгісін бермей жатады ғой. Жалпы негізі артық салмақ бар кезде бізде ешқандай, көп бізге келген қыздарымыз да, науқастарымыз да айтады, мен ешқандай шағым жоқ. Бәрі жақсы, 80-90 килограмм ғана бір артық салмағым бар, содан арылсам болды, басқа түкте қажет емес деп, иә. Бірақ та артық салмақ деген ол, егер май мына сыртқа шығатын болса, ол іште орын қалған жоқ деген сөз. Яғни мына тамырдың іші бәрі май толды, мына бауырдың барлығы май басып кетеді. Тіпті мына ультрадыбыстық зерттеуді жасап қарайтын болсақ, мынаның ішінің бәрі майға толып кетеді. Оны майға толған кезде тіпті бауырдың функциясы бұзылып, жұмысы бұзылып, АЛТ, АСТ деген көрсеткіштер жоғарыда болып жатады, иә. Оны біз айтып жатып айтамыз, медициналық стеата гепатит, майдан бауырдың қабынуы деп. Жалпы мен айтамын ғой, артық салмақ, артық май қабыну процесін туғызады деп. Оны қалай білесіздер? Ылғи да айтам, жалпы қан анализінде эритроциттердің тұну жылдамдығы дейміз, соя деген нәрсе бар. Егер сіздің сояңыз 20-30 болса, сізде жалпы қабыну процесі бар. Одан кейін ол артық май қайда да бар? Жүректе де бар ғой. Жүрек май басып кетеді. Сосын бізде мына тамырлар бар ғой, мына артериялар, иә, мына веналар. Мына сіз білесіз бе, инфаркт деген мына тамырдың маймен бітеліп қалады ғой. Бітеліп қалып, сол кезде мына жерге қан келмей қалады, мына жердегі жүректің жасушасы өліп қалады. Енді миымызға келсек, мида да қабыну процесі, еске сақтау қабілеті төмен, шаршап тұрамыз, депрессия, басымыз ауырып тұрады, және де бүкіл елдің бәрі біздің жынымызға тиіп тұрады. Шын ұрсысқымыз келіп, осы қабағымыз түйіліп, кімнен өшіңізді аларыңызды білмей, иә. Біздің қыздарымыздың көбі айтып жатыр ғой, қазір олардың бәрінің көңіл күйі өзгерді. Оның барлығы бізде мынандай түсінік бар ғой, Гүлжан Мұратханқызы, арық адамдар ұрысқақ, толық адамдар керісінше күліп жүреді деген. Ол енді мен ойлаймын, бір қандай да бір қате түсінік. Негізі толық адамдар, иә, олар жаңа мінезге де байланысты ғой, бірақ толық адам ішіндегі жасушаларының барлығы қабыну болған кезде бізде сондай бір мазасыздық болады. Одан кейін әрине біздің бүйрегімізде артық салмақ болған кезде зақымдалады. Сіздер білесіздер, артық салмақ кезде бір подагра деген ауру бар, иә. Ол зәр қышқылының ағзада көбеюі, ол тіпті мына тамырлардың барлығын бітеп біздің бүйрегіміздің істен шығуына дейін алып келеді. Одан кейін қан қысымының жоғарылауы бар ғой артық салмақ кезде. Қан қысым жоғарылаған кезде мына екі орган тіпті қатты жұмыс жасап, салмақ көбейеді, бұларға күш қатты түседі, ол жүрекке
және бүйрекке. Сондықтан бұл біз енді жаңа бұлай енді ең басты біз бұларды не айтамыз? Өмірге ең қажетті органдар. Сіз жүрексіз өмір сүре алмайсыз, мисіз өмір сүре алмайсыз, бауырсыз өмір сүре алмайсыз, бүйрексіз. А бұлардың арасында иммунитетіміз бар, теріміз бар, басқа да ағзаларымыз бар ғой, мүшелеріміз. Олардың барлығында өзгеріс болады. Сондықтан егер де сізде қандай да артық салмақ болса, беліңіздің ені 80 сантиметр әйелдер, 94 сантиметр ер адамдар жоғары болатын болса, сіздің ағзаңызда, ішкі ағзаларыңызда өзгерістер болып жатыр. Бірақ олар бірден сіздің мазаңызды алмайды. Мен ылғи да айтам, артық салмағы бар адам, ол жүрген бомба ма, ішінде жүр. Бірақ сағаттар тек тықылдап, бір күні жарылыс болады. Біз сол жарылысты күтіп жүреміз де, одан кейін барып дәрігерге жүгіреміз. Сол кезде бүйрегімде де асқыну бар екен, қан тамырларды да май басыпты, бауырымда да өзгерістер бар деп. Енді мен мысалы, қайсы немдерін білмейді, қайсы немдерін білмейді, ал енді сондықтан біз мысалы мен Мансия деген бізде қатысушымыз бар, Буданова Мансия, мен бүгін ғана біздің чатымызға жазып жатыр, ол кісіде жүрегінде өте қатты өзгеріс болып, тіпті кардиолог маман операциялық ем жасау керек деп айтқан екен. Ол кісі міне 3 айдан кейін барып жаңағы жүрегін түсіріп, кардиолог маманына барса, жаңағы сырқаты жоқ дейді. Дәрі жазып бермеген. Маман сенбей қойыпты. Ондай... Қараңыздар, қандай болды біздің Мансия қазырғандай, иә? Ондай болу мүмкін емес. Тіпті ол мүмкін емес деп айтып жатыр. Ал бірақ менің айтқым келетіні, біздің ең аурудан қорғайтын ең басты күшіміз ол біздің денеміз. Барлық аурудан сақтайды осы дене. Осы денеге жаңағыдай... Салмақты жинайды. Салмақты жинайды. Жоқ, біз қазір не істедік? Бұл денеге бірақ... капитальный күш бердік. Ремонт жасадық қой. Үйге де капитальный ремонт. Евро жөндеу жасадық. Бізде қырғыз жалпы мына біздің халқымызда әсіресе ауылға барасың қой. Сонда жыл сайын ремонт болып жатады қой. Әйтеуір үйлер ремонт жасап жатады, жасап жатады. Сол ремонтты біз өзіміздің ағзамызда жасауымыз керек. Сөйтіп біз міне ремонт жасаған кезде қараңыздаршы енді Мансияның жаңа өтіп кетті фотосын көрдіңіздер. Қатысуға дейінгі, қатысудан кейінгі мүлдем екі адам көшеде көрсеңіз қасынан танымай өтіп кетуге де болады. Енді ол тек қана сырт келбет қана өзгерген жоқ қой. Біздің айтқанына ішкі ағзамыздың барлығы қазір Мансияға үлкен-үлкен рахмет айтып жатыр. Жақсы. Жақсы, біздің барлық жеңімпаздарымыз және осы қатысу жатқан жобада қатысушыларымыздың ішіндегі ең үздіктерде барлығы да жақсы нәтижеге қол жеткізіп жатыр. Біз әр қатысушы үшін өте қуанамыз. Қазір бізге хабарласып сұрағын қояйын деп тұрған көрерменді байланысқа қосайық. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмыз сізді. Алло, сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз. Есім Алтынай болады, Алматы қаласынанмын. Алтынай. Менің қызым 9 жаста, салмағы 54 килограмм болып кетті. Қанша килограмм? Балалардың артық салмағы көп ата-аналарды мазалайды. Неге? Дұрыс тамақтану? Бұл жерде тек қана дұрыс тамақтану емес. Менің айтайын дегенім, жалпы қазіргі таңда біз ұялы телефондарды көп қолданамыз. Және компьютерға қарап, телефонға қарап отырамыз да, бізде не болады? Скелеттің ішінен көрсете кетейінші. Ең алдымен артық салмақ балаларда қайдан пайда болады. Балалардың артық салмағы біріншіден алған кезде мойындағы бүкірліктен пайда болады. Яғни біздің мойнымызда бүкірлік пайда болғаннан кейін адам еңкейіп жүреді. Ал біздің ішкі органдарымыз сол кезде төмен түседі, немесе дұрыс жұмысын жасамайды. Сол кезде қан айналысы да бұзылады адам ағзасында. Содан кейін барып, біздің неге медициналық анализдер тапсырыңыздар, гормондарға тапсырыңыздар дейміз. Бұның барлығы біздің қалқанша безіміздің жұмысын төмендетеді. Соның салдарынан балалардың арасында Гүлжан ханымда айтып кететін шығар, қалқанша безінің ауырлығы өте көп болады. Мен сізге кеңесім, балаңызға жалпы қан анализін, сосын қалқанша безінің гормондары бар, ТТГ, БОС-Т4 деген
ферритин, дәрумені, фолий қышқылы. Біздің алдыңғы эфирлерді YouTube-тан қарасаңызда болады, сол жерде біз айтқанбыз. Сол сараптамаларды міндетті түрде жасап. Гүлжан Мұратханқызы дәрігерге барып сараптамадан өткен кезде қанты жоғары депті баланы. Қанты жоғары. Оның өзі яғни сіздің балаңызда қазір қан диабетінің қаупы өте жоғары, иә. Жаңа Арай ханым өте дұрыс айтты, иә. Мына балаларымыз бетіп отырған кезде тіпті мына қалқанша безіне мына қан да бармай қалады ғой. Қанмен бірге бізде ауа барады. Сондықтан бұнда да міндетті түрде балаңыздың ұйқысын реттеңіз, тамақтануын, тәртібін бақылап шығыңызшы. Не бересіз балаңызға, иә? Әсіресе балаларға шай беруді тоқтатыңыздаршы. Қара шай сүтпен деген ол ең ағзадағы зат алмасу процесін, өттің жүру процесін бұзып, мына біздің бүкіл зат алмасу процесінің өзгерісіне әкеледі. Сондықтан шайды тоқтатыңыз, таза су, газдалған сусындарды ішпейміз, жаңа айтпақшы, көкөніс жеуді үйретеміз, ақнанды алып тастаймыз, фастфудты жемейміз, кетчуп, майонез деген жоқ. Енді ой, осылы теледәрігердегі дәрігерлер айта береді, осылар еріккеннен деп ойлауларыңыз мүмкін, бірақ бәр нәрсе соған келіп тірелет. Одан кейін әрине қазір біздің балаларымыздың ең бір үлкен минусы, балаларымыз қозғалмайды, далаға шықпайды, жүрмейді. Онлайн сабақ болды, интернет, кешке дейін. Мамалардың бәріне ыңғайлы, өйткені бала ештеңке сізден сұрамайды ғой. Далаға шығайықшы, мама жүрейікші деп айтпайды. Ал оның барлығы өсіп келе жатқан ағза үшін өте үлкен зиян келтіреді. Сондықтан біз айтқан әрине Д дәрумені мен омега 3 май қышқылы, ол біздің денсаулық формуламыздың бір бөлігі. Осының барлығын қарап шығыңыз. Ал балалар қаншаға адам жасау керек? Сіздер үлкен адамдар 10 мың адам жасау керек? Балалар, балаларға, иә, егер кішкентай ба, 6 мың, 8 мың адам. Но егер де, мысалы, жас өспірімдер, ол үлкен адамдар сияқты. 15 жастан асқан. 15 жастан ары қарай 10 мың адам болу керек. Біз баяғыда, иә, біз бұрын үлкен кісілер айтып отырушы еді, баяғыда деп. Сол сияқты бізде баяғыда кішкентай болған кезде күні бойы далада жүгіріп жүретін едік қой, иә. Таңертең кешке тамақ ішпейсің, қандай күшті, иә. Иә, тамақ ішпейсің, тек қана қозғалысты. Біз табиғи тамақтар жедік ол кезде. Табиғи тамақ жедік, иә. Алтынай, сізге түсінікті болды ғой. Міндетті түрде дәрігердің тексерісінен одан әрі өтесіз, балаңызды көбірек қимылдатасыз, дұрыс тамақтанамыз және телефонды қысқартамыз, көбірек жүреміз. 6-8 мың қадам жасауға болады 9 жасар балаларға. Бірге шығып жасауға. Әрине, мен бұл жерде бір нәрсе айтып кетейінші, иә. Жоқ, жалпы уақыт болып шектеліп қалды. Гүлжан Мұратханқызы, ары қарай айтамыз. Гүлжан Мұратханқызының айтатын кеңестері өте көп. Арайдың да әсіресе қазір мына бұлшық ет пен май туралы айтамыз. Неге ол бұлшық ет майға айналады? Жаңағы арықтататын нүктелерді де айтуымыз керек және керемет шай дайындау тәсілін көрсетеміз. Ұлттық арна қосулы болсын. Бұл теледәрігер, артықтан арылыңыз әрине бізбен бірге. Біз тікелей эфирде жұмысымызды жалғастырамыз. Өте жақсы тақырып, артықтан арылу керек, майдан арылу керек дейміз. Семіздік ол жақсылыққа келмейді деп айтып жатырмыз. Гүлжан Мұратханқызы, біздің бұлшық етіміз қозғалмасақ майға айналып кетеді дедіңіз. Неге? Өйткені жалпы негізі мына біз айтамыз ғой, май болған жерде инсулин деген гормон көп деп, иә. Инсулин гормоны бізге қантты ғана кіргізбейді екен, мына бұлшық еттің пайда болуы үшін келетін амин қышқылдарды кіргізеді. Сондықтан сіздің артық салмағыңыз көбейген сайын мына өзіңіздің бұлшық етіңіз майға айланып кетеді. Жоқ болып кетеді, иә? Жоқ болып кетеді. Оны қайтаруға бола ма? Енді ол қайтаруға болады. Сол үшін біз неге айтамыз, 10 мың қадам жүріңіздер, спортпен шұғылданыңыздар. Өйткені сіз бұлшық етіңіз жұмыс істемесе, бұлшық етіңіз өзінің, бұлшық ет не үшін керек? Ол қозғалып тұру керек қой. А бұлшық ет қозғалмаса, ол мына медицинада термин бар, атрофия дейді, иә? Өліп қалады да, оның өлген жердің бәрінен не май келеді. Сондықтан артық салмағы бар адамда да бұлшық ет азайып кетеді. Біздің қазір қыздарымызда неге айтамыз, біз ең бастысы салмақ емес. Бетекші, мына салмақ келген сайын мынаның бәрі, еттің бәрі міне былай, міне былай жабылып қалады. Қараңыз, иә. Енді біз мына майды аламыз ғой. А майды қалай аламыз? Жаңағы біз айтқан нәрселер, иә. Содан кейін біз неге ең бастысы қыздарымызға айтамыз, салмақтарыңыз азаймаса мұңаймаңыздар. Не себепті? Сіздің бұлшық еттеріңіз қайтадан орнына келіп жатыр. А сіз білесіз бе, 1 килограмм майдан 1 килограмм бұлшық ет ауыр. Ауыр болады. Бұлшық ет ауыр. Майға қарағанда. Сондықтан салмақ түспей жатыр демейміз. Салмақ түспей жатыр демейміз. Өлшемдер бастысы, иә. Өлшейміз, өлшейміз. Біз бағана тіпті міне ең маған ұнаған осы біздің Гүлжанат ханымыз не деп айтты?
120 өлшемнен 126 деді. 126-дан 90-ға түстім деді, иә? Яғни, қанша тіпті 30 сантиметр көлем кетті, ол май кетті ғой. Енді оның орнына қазір не келіп жатыр? Бұлшық еттер келіп жатыр. Кейде болады, мысалы, 80 килограмм қатты спортпен шұғылданатын дененімен, қасында 80 килограмм май екеу салмағы бірдей, бірақ дененің сапасы пішіндері әртүрлі бөлек. Біреуінде бұлшық ет көп, біреуінде май көп. Сондықтан бұлшық еттеріңіз өліп қалмасын десеңіздер, қымбатты көрермендер, қозғаламыз. Өмір тек қана қозғалыста. Ал мына жаққа бұрылсам, мұрнымды жарып, керемет бір хош иістер шығып жатыр. Мен эфир бітіп кетпесін деп тезірек қазір тұрамыз. Қымбатты көрермендер, сіз осыған дейін мачта деген шайды ішіп көрдіңіз бе? Оны үйде дайындауға бола ма? Және ол біздің ағзамызға қандай оң әсерін тигізетін пайдалы кеңес айдарында айтамыз. Сонымен Арай ханым не бұрқыратып біздің жалпы қазіргі таңдағы ішіп жатқан ол көк шай болсын, қара шай болсын, біздің ағзамызға түскен кезде тотығу процесін тудырады. Тотығу процесі туындағандықтан біздің ағзамызда су жетіспеушілік процесі болады. Соның салдарынан 3 литр су ішсе де, 2 литр су ішсе де денесі құрғақ, шашы көп түсіп жатады. Ол осы біздің шайды дұрыс ішпегендігімізден. Ал біздің бүгінгі дайындап жатқан шайымыз бұл матча чай деп аталады, мятта деп, бұл арнайы Японияда дайындалады және барлық мен еш нәрсе қосқан жоқпын, бұл ұнтақ түрінде арнайы негізі дайын күйінде сатылады. Бірақ міндетті түрде күннен қорғау керек және әрдайым жабық ұдыста болу керек. Бұл жапырақтарды жинап, арнайы теріп, оны кептіріп, осындай ұнтақ тәрізді дайындайды. Мен бүгін сіздерге дайындалудың екі түрін көрсеттім. Шай сататын жерлерде болады ма? Шай сататын жерлерде болады. Жамыратқаңыз естіпеніңіз бұндай шай түрін? Мен бұл шайды естіген. Жақшып көрдім, бірақ өзім жасап көрген жоқ, мен соны мұқият қазір қарап тұрмын. Дәмі көп адамдарға ұнамауы мүмкін, біз ана көк тәтті жей алмаймыз ғой көп адамдар. Сол секілді организмінде тотығу процесі жоғары адамдарға, қышқылдану процесі көп адамдар бұл шайды бірден іше алмайды. Қабылдамауы мүмкін. Сондықтан да біз негізінде тек қана сумен араластырып осы көк күйінде ішуіміз керек, немесе қайнаған су 100 градуста емес, 80 градустағы қайнаған суды қосамыз. Және мен көп жағдайда сүт қосып, жаңа шөпке сүт қосқанда ой бар, бұл жерге салып кетпей ма? Соядан жасалған сүтті қоюға жоқсыз. Бұл соя дейміз біз, кокос деп айтады, е? Сондай басқа сүттерді қосып, жақсылап, егер де арнайы араластыратын өзінің құрылғысы болады, сондай құрылғымен немесе блендермен жақсылап араластырамыз. Бұл араластырғандағы біздің мақсатымыз барлық осы ұнтақ сіңу керек, еріп сіңу керек. Сол себепті де біздің көк тәттіміз бұл стрессті кетіреді. Сондай ақ арықтауға көмектеседі, біздің метаболизмімізді реттеді және адам ағзасындағы қышқылдық процесс деп айттық қой, сол қышқылдық процесті қалпына келтіреді. Әрі адам ағзасындағы судың қай мезгілде ішу керек? Гүлжан Мұратханқызының тәбеті ашылып тұрған сізге ұсынайық. Сіз су қосылған түрін ішіп көріңіз. Кішкене бір тәттілігі де бар, бірақ қышқылдығы да бар. Керемет шай, дәмі кәдімгі шөптің дәмі сияқты. Көк шөптің дәмі, бірақ кішкене ашылау екен. Менікі тәтті өйткені сүтпен. Себебі сүтпен ол тәтті болады. Тәттісін алып алдым. Өте дәмді шай. Және енді бізді ауыл аймақта көріп отырған көрермендеріміз ойлауы мүмкін. Біз бұлындай шайды қайдан табамыз? Жаңа екеуінің де пайдасы стресстен. Стресстен арылтады, тамақтың дұрыс қорытылуын реттейді, ішті жүргізеді. Егер де кімде запор мазалайтын болса, осы шайды іш қату болатын болса, ішуге болады. Әрі толықтай ағзаның қайта қалыптасуына, ағзадағы өлі жасушалардың дұрыс қайта қалпына келуіне әсер етеді. Қай уақытта ішуге болады?
Бұл шайды біз таңертең ішеміз, себебі бұл адамға энергия береді кофенің орнына, немесе күннің бірінші бөлігінде ішеміз. Ал жаңа сіз айтып қалдыңыз, қышқылдығы көп адамдарға шүгі болмайды дедіңіз. Жоқ, болады. Керісінше, адам ағзасындағы... Кімдерге болмайды? Бәріне болады ғой? Барлығына болады, тек балаларға күніне 100 миллиграммнан артық бермейміз. Науыңыз не? Бұл енді қараңыз. Ауылдық жерлерде теледәрігерді енді көп халық көргендіктен бұл шайды көп жерлерде табалмауы мүмкін. Сондықтан да егер үйде жасаймын десеңіздер, шайдың орнына осылай біз миата қостық, жалбыз, және укроп. Кәдімгі аскөкті қостыңыз ба? Аскөкті қостық. Бұл да шай бола ма сонда? Бұл да осы шайдың альтернативасы деп айтсақ болады. Сіз жаңа айттыңыз ғой, сүтпен шайды да, қара шайды да ішу. Енді сосын енді біз әрқашанда орын алмастыратын нәрсені айтуымыз керек қой кеңесті, иә? Тамаша, мына сосын өте дәмді. Өте дәмді және иісі де керемет. Иісі де жақсы, тәбетті де бір ашатын секілді керісінше. Тәбетті ашқанмен біздің ішкі құрылысымыздың және гормондардың жұмысын жақсарады. Матча чайда гормондарды. Және жалбыз, сосын қайнаған су. 80 градуста қайнаған су. Бұрқылдатып, қайната салып құймаймыз. Себебі ол кезде біз барлық құрамындағы пайдалы нәрселерді күйдіріп аламыз. Мінекей, бүгін біздер үш түрлі шай көрсеттік. Мынау кәдімгі сүтіміз соя сүтінен жасылған, сондықтан да бұл ірімей тұр. Мынау суға қосылғаны. Жаңа матча шай. Және бұл аскөкпен жалбыз қосылған қатты қайнаған су емес, 80 градуста дайындалған. Барлығын тек 80 градуста. Барлығы 80 градуста. Иә, қазір міне көктем айы келді, жаз айы келеді, шөптер көбейеді. Ағза тазалау. Иә, ананың ішіне лимон қосып жүрсе де болмайтын шығар, иә? Дәм береді. Жақсы, енді бағанадан нүкте-нүкте деп жатырмыз, аштықты қойдыратын. Ол қандай нүкте, қай жерде орналасқан? Ең бірінші, көбісі айтады ғой жаңағы бір сиқырлы таяқша, айта қойыңызшы біздерге деп. Бұл ең бірінші шайнаған кездегі біздің құлағымыздың екі шетінде өзі... Не істейміз оны, нүктелер басуымыз керек па? Соны бір минут бойы жайлап ұқалап басып отырамыз. Кез келген нүктені бір минут бойы жайлап ұқалап басып отырамыз. Қарнымыз ашып қалса? Және біздің ерінің үстіндегі нүктені ұқаламаймыз, тек бір минут бойы тек басып тұрамыз. Бұл біздің аштық сезіміміздің қайта реттелуін қалыптастырады. Сіз білдіңіз бе бұл туралы? Сонымен қатар, өзім қараптан қалып тұрмда. Біздің адамда қандай құпиялар көп. Дәл осы мұны екі қасымыздың ортасында нүкте бар. Және көздің айналасын екі жағынан осылай міндетті түрде басып отыру керек. Бұл арқылы біз стресстен құтыламыз, және барлық шаршағанымызды баса аламыз. Сонда яқы мұны біздің екі қолымызда, қолдарыңызды ашып бассаңыздар, мұны дәл осы жерде бұлшықет болады. Бүккен кезде сіңірді, байқайсыздар ғой, сол сіңірді басып отырамыз. Сіңірді басамыз. Және кеуденің астында бізде екі точка бар. Сол екі точканы 5 минут бойы басамыз. Сіз көрсетіп жатырған жаңа бүкіл нүктелерді басуымыз керек па? Қарным жасып, аштық сезімі келсе жоқ, біреуін бассақ жетеді. Күнделікті жатар алдында, немесе таңертең тұрғанда барлығын бір минуттан басып шықса, 10 минут уақыт кетеді. Және кіндіктің астында екі саусақты түсіргеннен кейін, кіндіктің астында нүктеміз бар. Сол нүктені жайлап, ұқалап басамыз. Одан кейін біздегі ең керемет жаңағы бұлшық етті реттейтін нүкте дәл мына біздің тіземіздің астында орналасқан екен. Басып қарасаңыздар, өзі сіңірмен екеуінің ортасында бөлініп тұр. Соны міндетті түрде басамыз. Және табанымызды барлығын ұқалаймыз, себебі біздің табанымызда бауырдың, бүйректің, ас қорыту барлығының жұмысын реттейтін нүктелеріміз осы табанның астында орналасқан. Жақсы, рахмет. Керемет. Мен ойлайым, бұл жерде мынандай да бір сиқырлы нәрсе бар сияқты. Қарның ашып отырған кезде ұқалаумен есің шығып кетіп, таң ашқаныңды да ұмытып кетесің. Ойын бөлініп кетеді, иә? Соны қолда қосып жатыр. Көрермен бар екен дәрігерлер. Ал сәлеметсіз, сіз байланыстасыз? Иә, байланыстамын. Айта қойыңыз сұрағыңызды. Саламатсыздар ма? Менің жасым 38-де, бойым 175, 94. Алты баланың анасымын. Осыдан дейін азырадым, дәрілерді ішкен, манипулы азып жүрген едім. Енді бұқырдан бері дәрілер ішіп жатқан жоқпын. Бірақ азалмай жатырмын, маратонға қатысып жатырмын, диета ұстап жатырмын, скакалкаға секіріп жатырмын. Күнде салмақ, біраз жаяу жүремін.
Жақсы, Гүлмира, түсінікті, сізге қазір дәрігерлер жауап берсін. Артық салмақтан арылу үшін дәрі ішуге бола ма? Болмайды. Болмайды. Бірінші жаңағы себебін анықтау керек. Мен ойлаймын, сіздің себебіңіз жаңағы қан аздық, дәрумендердің жетіспеушілігі, өйткені сіз 6 баланың анасыз. Және гормондық өзгерістер. Иә, гормондық өзгерістер. Ол үшін дәрігерге барып, сізге сараптама жасату керек. Жай марафондарға қатыса бермеңіздерші, жай ғана дәрілерді іше бермеңіздерші. Біз айтқандай, ешқандай тез, оңай әдіс артықтан арылуға әкелмейді. Және 6 баланың анасы скалкалка секіремін дейді. Ол жерде мына біздің бағанада айтып өткенімдей, ішкі органдарымыздың төмен түсу процесі болады. Секіре берген кезде гравитация деген закон жұмыс жасайды, ол сондықтан ешкімге секіруге болмайды. Жақсы. Келгендеріңізге көп-көп рахмет. Гүлмира, сізге түсінікті болды деп ойлаймын. Болмаса, сіз біздің дәрігерлерге хабарласып тағы да кеңестер алуыңызға болады. Құрметті көрермендер, біз бүгін осымен артықтан арыл жобасының осы аптадағы қорытындысын жасадық. Ал енді келесі жұма күні дәл осы студияда, дәл осы жерде, осы 90 күн бойы артық салмағымен күресіп, керемет нәтижеге жеткен ең үздік үш аруды сіздердің алдыңызға келіп таныстыратын боламыз студияда, және сыйлықтарын беретін боламыз. Олар кім екенін сіздер бір аптадан соң артықтан арыл жобасының қорытындысында көре аласыздар. Ендеше теледәрігердің келесі жұма күнгі санын жіберіп алмаңыздар. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Бұл саулыққа жол іздейтін теледәрігер. Аман болайық.